жүргізуші куәлігін алуда бүгін қандай өзгеріс бар? Темір тұлпар тізгіндеудің бүгінгі талап тілегі өзгерді ме? Эфирде өзекті мен Нұрлан Асқарұлы. Ендеше сәлден соң. Құрметті көрермен, бүгінгі өзекті теле сұхбат хабарының спикері Нұрдәулет Темірбеков. Азаматтар арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы облыс бойынша филиалының халыққа қызмет көрсету бойынша мамандандырылған бөлім басшысының орынбасары. Нұрдәулет мырза, қош келдіңіз студиямызға. Қош келдіңіз. Бірден сұхбатымызды бастайық. Жүргізуші куәлігін алу енді мамандандырылған бөлімнің еншісінде. Бұрын ГАИ қызметінде болатын, иә? Қателеспесек, ауысқанына ресми түрде 2 ай өтті. Дәл қазіргі уақытта бұл жүйе не берді, не өзгерді? Не үшін керек еді бұл жоба? Бұл жоба Қазақстан Республикасының ішкі істер министрінің бұйрығымен бекітілген жоба болатын. Қазіргі таңда 2019 жылдың 1 шілдесінен бастап аудандық емтиханалар және тіркеу бөлімдері жойылып, құжаттарды қабылдау тек қана мемлекеттік корпорация бөлімдері арқылы жүргізілуде. Бұл жобаның бастапқы мақсаты жемқорлыққа жол бермеу және мемлекеттік органдар мен тұтынушыларын, қызмет алушыларын байланыс болдырмауын, сонымен қатар құжаттарды қабылдау уақытын, мерзімдерін қысқарту, электрондық түрге жаңа цифрлық Қазақстанға бойынша жобасы бойынша қызметтерді онлайн түрде алуға мүмкіндік жеткізу. Және жүргізуші куәліктерін алу бойынша тек қана мемлекет корпорация арқылы алу бойынша сондай өзгерістер енгізілді. Қазір таңда біз құжаттарды қабылдау барысында уәкілетті органға алдында құжаттарды қағаз тасымалдағышта жеткізетін болсақ, бүгінгі кезде құжаттарды уәкілетті орган қызметкерлері электрондық өтінім ретінде қарап, оның нәтижесін шығарып, шешім шығарып, қабылдап, сол жерде бекітіп отырады құжаттарды. Демек, бұл жүйе алдыңғы жобадағы жүйені жақсартып, жаңартып, оңтайландыру, автоматтандыру. Басты бір мақсаты жемқорлықты алдын алу деп отырсыз ғой. Ол да мақсатты. Бұрындар жемқорлық дерегі көп кездеседі бұл жерде. Жемқорлық көп кездеседі деп оны айта алмаймын. Себебі біз мемлекет корпорацияға бұл қызмет ауысудың өзі 2012 жылдарынан бері келе жатыр. Біздің өзіміз Жамбыл облысымыздың мамандандырылған бөлімі 2013 жылдың 20 желтоқсанынан бастап қызмет атқарып келеді. Сол уақыттан бері бізде жемқорлыққа жол бермеу мақсатында барлық шаралар, болмаса халықтың назарына жеткізу бойынша, жемқорлыққа жол бермеу бойынша шаралар жүргізіліп жатыр. Қандай шаралар жүргізіліп жатыр? Бізде ұдайы түрде бөлім кіреберісінде дыбысты хабарландыру ретінде, радио хабарландыру ретінде дыбыстық жазбамен тұтынушыларға жемқорлыққа бармау бойынша хабарландыру жүргізіледі, делдалдарға бармау бойынша хабарландыру жүргізіледі. Сонымен қатар Нұр Отан партиясының жастар қанатын мүшелерімен бірігіп науқандар жүргізілген, халыққа үгіт насихат жүргізу бойынша және басқа тұтынушылардың қызмет алу кезінде делдалдарға болмаса жемқорлыққа бармау бойынша қызмет алу тәртібін жеткізу, сонда сияқты шаралар жүргізіліп жатыр. Сонда енді делдалды отырсыз ғой енді. Осы делдалдарды мүлдем қызметін шектеу жойып тастау мүмкіндігі бар ма? Кіреберісте, іштегі. Енді іште және бөлімнің аумағында оларға жол, сіз өзіңіз айтып отырсыз ғой, жол бермеу. Біздің тарапымыздан ұдайы түрде бөлім басшысы, қызметкерлерімен бірге аумақты аралап,
сол делдалдарды қуып, тұтынушыларды ішке өзіміз кіргізіп, қызметті ішінен алыңыздар, ішіме жүгінбеңіздер деген үгіт насихат жұмыстары жүргізіледі. Сонымен қатар бұқаралық ақпарат құралдарымен халыққа жеткізу бойынша іс-шаралар жүргізеді. Ну, ең басты мәселе халықтың өзі делдалдарға жүгінбей, барлық қызметті өздері заңды түрде алуға бас бет бұрса, сонда ғана жемқорлыққа түбегейлі жоямыз деп ойлаймын. Бірақ енді білуімше, делдалдардың қызметі азайып келеді, жылға жылға. Бұрында емес. Бұрында енді қалай болғанымен нақтысын айта алмаймын. Бірақ та біз өзіміз қызметті бастағалы бері делдаларға жол бермеу, жемқорлықты түбегейлі жою бойынша барлық іс-шаралар жүргізіп жатырмыз. Қазіргі таңда қызмет алу мүмкіндігі тәртіптері оңтайландырып, автоматтандырылып жатыр. Сол себепті халықтың өзі де сол жүргізуші куәлігі болсын ауыстыру бойынша, немесе көлік құралдарын тіркеу бойынша электрондық үкімет порталы арқылы өздеріне өздері қызмет көрсете алады, дайын құжаттарды біздің бөлімнен келіп алып кете алады. Бұл дегеніміз өз уақытын үнемдеу, электрондық қызмет алу және де бөлімге арнайы уақытын бөлмей, кезекте тұрмай құжаттарды онлайн түрде электрондық үкімет порталы тапсырса, дайын құжаттарды алып кетуге мүмкіндігі бар. Сонда ішіне барудың да керек жоқ, делдалдың да көмегі керек жоқ, делдалдың не көмек бере алатыны да белгісіз ол. Нұрдәулет мырза, мынау куәлік алуда қазір өзгеріс бар ма? Әлде бәрі бұрынғыдай ма? Куәлік алу тәртібіне өзгерістер енгізілді. Сонымен қатар медициналық анықтаманы тексеру тәртібіне өзгерістер енгізілді. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігімен жүргізуші куәлігін алуға үміткерлер медициналық тексеріп өтуден тәртібі оңтайландырылды. Кезінде наркотестілеу мен және психотестілеуді өткен болса, қазіргі таңда бұл тәртіпті алынып тастады. Демек тапсырмайды олар енді? Демек тапсырмайды. Тек қана өздерінің бекітілген 7 дәрігердің орнына 4 дәрігер бекітілген. Ол көз дәрігері, есту қабілеті бар тексеретін құлақ дәрігері, лор дейді, терапевт, всеобщий практики и врач психиатр нарколог. Жаңағы үміткерлерді диспансерлік науқастардың электронды тіркелімін арқылы тексеріп, немесе мемлекет қызмет бар бізде, диспансерлік учеті бар немесе жоқ екені туралы анықтама беру электронды үкімет порталы арқылы алуға болады, немесе телеграм боты арқылы алуға болады. Сол анықтамамен құжаттарын ұсынса, өздерінің медициналық ұйымдарының дәрігері есепте жоқ екенін көріп, медициналық анықтаманың қорытындысын шығара береді. Жалпы сонда қазір мамандандырылған бөлімнің иелігінде барлық қызмет кірді. Ол ғай қызметінде қандай қызмет қалды қазір? Оның құзыретінде. Емтихан алу және тіркеу бөлім құзыретінде осы қызметтер қалды. Олар қызметтерді тек қана электронды түрде қабылдап алып, шешімін электронды түрде қабылдайды. Құжаттарды қағаз тасымалдаушы қабылдамайды. Құжат орындалу уақыты кезінде бізде құжаттар тізілімімен уәкілетті органға апару уақыты болған болса, қазір таңда бұл тәртіп өзгертіліп, сол уақыты мемлекет қызмет көрсету мерзімін қысқартуға ықпал жасалып отырмын жүрді.
Ал көлік жүргізудегі емтихан бар ғой. Көлік жүргізудегі өзгерістер бар ма? Бұрынғыда қалды. Бұда да өзгерістер қазір. Бұл өзгерістер көлік құралдарын алу және жүргізуші куәлігін көлік құралдарын тіркеу және жүргізуші куәлігін беру тәртіптеріне өзгерістер енгізілді. Қандай? Қазір бізде жүргізуші куәлігі бойынша өзгерістер енгізу жобасы қазір бекіту аясында, мақұлдану аясында. Заңды күшіне енген күннен бастап жүргізуші куәлігін алуға үміткерлер кезінде теориялық және практикалық емтиханды тапсыру кезінде 3 мүмкіндігі бар болса, ол 5 мүмкіндігіне дейін ұзартылады. Сонымен қатар емтихан алу кезінде уәкілетті органның емтихан алу және тіркеу бөлім қызметкерлері емтихан қабылдайтын болса, ол қазір емтиханды тек қана үміткер өзі теориялық емтиханды өзі тапсырады. Практикалық емтиханды да көлік құралдарын жүргізу бойынша өзі тапсырады. Оның тапсыру алдында бізде біздің тарапымыздан емтихан алдыңғы даярлық бар, ақылы қызметтер ресми кассаға төлеп түсіндірме жұмыстар жүргізіліп емтихан алдында өзін дайындап одан жаңағы тәжірибелік несін қабылдап алады, тексере алады өзін. Дайын болған кезде емтиханға кіріп емтихан тапсырған жағдайда жүргізуші куәлігін ала береді. Емтиханнан сүрінген деп айттыңыз, жаңа сүрінген жағдайда неше рет тапсыруға мүмкіндігі бар? Қазір заңды күшіне енгізіліп тұрған 3 мүмкіндік. 3 мүмкіндік. Бірақ та қазір өзгерістер енгізіліп жатыр. Сол өзгерістер заңды күшіне енген күннен бастап бізде 5 мүмкіндігіне дейін, 5 мүмкіндігі бар болады. Ол неліктен ұзарып отырсың да? Әлде бұл жеңілдік? Бұл жеңілдік қой. Кішкене практикалық емтихан тапсыру кезінде икем келмеген жағдайда болмаса автоматтандырылған электрондық алаңда тапсыру кезінде кейбір нарушение дейді ғой бізде, бұзушылықтар орын алған жағдайда одан бекітілген балдарынан шегіріліп тапсырылмай қалады. Сол себепті ол алдын ала дайындай алады, болмаса практикалық өзінің тәжірибесін кеңейтіп қосымша мүмкіндік беріліп жатыр. Демек бұл алдыңғы нәтижелерге байланысты шығарып отырған бір өзгешілік, жаңашылдық, да? Түсінікті. Ал көлік нөмірін алуда қандай өзгеріс бар? Енді бұрынғыдай қалды. Бұрынғыдай қалды, ол тәжірибе тәртібі де өзгермеген. Құжаттар бекіту, орындау тәртібіне өзгеріс енгізіліп отыр ғой. Бұл құжаттар тура солай қабылданады, өзгерістер енгізілмеген. Бұл бойынша тұтынушылар келген уақыттан бастап электрондық кезек талон алады. Сонымен жаңағы мемлекет тіркеу нөмірі белгілерін таңдау мүмкіндігі берілген. Қосалқы монитор арқылы жүйеде бар мемлекет тіркеу нөмірінің ішінен өзіне ұнағанын таңдап таңдау мүмкіндігі берілген. Сонымен қатар жоғары сұраныстағы мемлекет тіркеу нөмірлік белгілерді ақылы түрде берілетін, олар қосымша бізде витринада орнатылған, таңдаған нөмірін, ұнаған нөмірлерін кассаға төлеп, ол нөмірі барлығы жүйеде бар, жүйеге енгізілген, ақпараттық жүйеге. Олардың сомасы қазір өсті ме, әлде бұрынғыдай қалып тұр? Айлық есептік көрсеткішке сәйкес салық кодексімен бекітілген айлық мөлшері бар, айлық есептік көрсеткішке сәйкес беріледі. Оларға сұраныс қандай қазір? Қымбат өмір. Енді сұраныс жоғары, иә? Сұраныс жоғары болады, иә, оларға былай халықтың өзін таңдауына байланысты. Мамандандырған бөлімдегі мамандардың кәсібилігі қандай деңгейде, біліктілігі? Енді қазір өзінің көкжиегі кеңейгеннен кейін жұмыс күші қазір қар боласыз біршама, иә? Бізде бұл бойынша өзіміздің бөлімде және филиалда HR басқармасы бар, тәлімгерлер
кызметкерлерди окутуу боюнча, окутуу тарбиялоо, тарбиялоо, окутуу боюнча, кәсіби деңгейін көтеру боюнча қазіргі мемлекет стандартқа сәйкес оқытулар жүргізіледі. Оқыту аясында, оқыту біткеннен кейін сертификаттар беріледі. Бұл дегеніміз қызмет көрсету кезінде дайын емес мамандар отырмайды бізде. Бәрі біліктілігі жоғары, оқытудан өткен, қызмет алуға, қызмет көрсетуге лайықты қызметкерлер отырады. Олар жалақылар қандай деңгейде? Сәйкесінше жалақылар өздерін штаттық кестеге сәйкес беріледі. Енді электронды кезекке тоқталайықшы осы орайда. Алдағы уақытта дамиды ма бұл жүйе? Электронды кезек бізде 2010 жылдан бері дамыған электронды кезек алдын ала. Енді барлық қызмет түрлері бізде тек қана электронды кезекпен алынады. Электронды кезектен тыс болмаса басқа электронды кезекті бұзып қызмет көрсетілмейді. Себебі жүйе соған орнатылған, соған бағытталған. Барлық қызмет алушылар электронды кезекпен сәйкес қызмет алу үшін. Бұл бізде тиісті деңгейде қазіргі таңда. Электрон кезек дамығаны болса бізде ол қалай айтсам болады, тиісті деңгейде тұр ол қазір бізде. Былай түсінуімізше Нұрғайыт мырза, анау мамандандырылған бөлімнің қызметі қазір электронды сандық сапаға өткен толықтай. Электронды кезектен бастап қызмет көрсету. Жоқ, мүмкін сіз электронды кезекті емес, электронды түрде қызмет көрсетуді айтып жатқан шығарсыз. Бұл бізде 2018 жылдан бері электронды үкімет порталы арқылы қызмет көрсету мүмкіндігі іске асырылды. Жүргізуші куәлігін онлайн түрде алуға мүмкіндігі бар азаматтардың. Көлік құралдарын тіркеу бойынша сатушы мен сатып алушы өзінің электронды үкімет порталы арқылы өтінімдерін берсе, электронды цифрлық қолтаңбасымен растап, дайын құжаттарды біздің бөлімнен, мамандандырылған бөлімнен келіп алып кетуге мүмкіндігі бар. Бұл дегеніміз мысалға сатушы Астана қаласында болмаса, сатушы Нұр Сұлтан қаласында бол, немесе Алматы қаласында дейік, бірақта сатып алушы Таразда мысалға, кез келген қалада болсын, өз мекенжайын көрсетіп қай бөлімнен алуға ыңғайлы, Қазақстанның кез келген мемлекет корпорацияның кез келген бөлімнен алуға қай бөлімнен ыңғайлы, сол бөлімге мекенжайын көрсетіп сол жерден алып кете алады. Тек қана бар қажетті электрондық үкіметтен тіркелгені, электрон цифрлық қолтаңбаны қажет. Екі жақты келісім шартқа қол қояды электрон цифрлық қолтаңбамен. Дайын құжаттарды бір сағат ішінде дайын болады, солар келіп алып кете алады. Жүргізуші куәлігінде бізде қазіргі таңда 1500-ға жуық көлік құралдары тіркелген электрондық портал арқылы, 3500-нан астам жүргізуші куәлігі ауыстырылды осы 7 ай ішінде. Түсінікті. Енді соңғы сұрақ, салада қазір қандай кемшініс бар сізше? Алдағы уақытта жетілдіретін, дамытатын қандай тұстары бар деп ойлайсыз? Қазір не жетіспейді мамандандырған бөлімге? Соңғы сауал болсын. Қандай жүйені дамытуымыз керек алдағы уақытта? Құжаттарды қызмет алушыларға барынша электрондық түрде алуға шақырамыз. Себебі бізде цифрлық Қазақстан дейміз, сол жүйеге біз ауысуымыз керек. Біз халық өзі үйрену керек дейсіз. Өзі халық, оған өзі дайын болып халық соған бет бұру керек. Себебі бұл дегеніміз ертең күні мемлекет корпорацияның бөлімдеріне бармай ақ электрондық қызметтерді өздері алып кабинеттерінде жұмыстарында отырып келісім шартқа немесе жүргізуші куәлігін ауыстыру бойынша барлық қызметтерді электронды түрге өздер бет бұрса, бөлімдерде де халық саны, кезек саны азаяды. Енді бөлімде деген проблемалық мәселелер бар, ол барынша
шешилип жатыр. Халкка колайлуу жагдай жасоо боюнча барынча шаралар жүргүзүлүп жатыр биздин тараптан. Башка өзгөрүштөр энди алдагы убакта азыр бизде енгизилген өзгөрүштөр боюнча Казакстан боюнча 17 бэк офис бар болсо, ар облуста өздөрүнүн эмтихан алуу жана тиркөө бөлүмдөрү бар. Алдагы убакта экинчи этап өзгөрүштө тек гана 2 бэк офис болот. Бул дегенибиз электрондук өтүнүмдөрдү карап, вакилеттордун кузуретинде го жүргүзүш кубалыгын бекитүү, берүү немесе бермөө шешим кабылдап, көлүк куралдарын тиркөө немесе эсептен чыгаруу шешимдерин кабылдап, вакилеттордун кузуретинде. Бул бизде Жамбыл облусунун ички иштер департаментинин мисалы эмтиханалуу тиркөө бөлүмү азыр электрондук түрдө карап отурса, алдагы убакта Алматы менен Нур Султан каласында гана болот бэк офис. Баардык 17 облусубуз электрондук өтүнүмдөрдү ушул 2 бэк офиске жолдоп отурат. 2 бэк офис карап отурат. Түшүнүктүү. Бүгүнкү сухбат боюнча менде алып койсор сурак жок. Сизде айтар оюңуз болсо. Айтар оюңуз кыскартайык убактыбыз. Сол. Эмнече сухбатыңызга рахмет. Жумушуңузга табыс тилейм. Рахмет. Сау болуңуз. Курметтүү көрермен, өзектинин бүгүнкү айтпагы осы, эндеше келеси кабарга дейм.